Сәлеметсіз бе? Мен Сүлеймен Еңсетов атындағы мектеп өбежай кешенінің 5-ші сынып курсы Нуретова Айлана Нұрланқызы назарыңызға қауіпті бояғыштардың хроматографиялық анықтаудың экспресс-әдісі тақырыбындағы ғылыми жобамды ұсынамын. Ғылыми жобаның мақсаты тағамды қоспалар адам ағзасына деген әсерін зерттей отырып, қолдануға оңай және арзан болатын қағазды хроматографиялық әдісін ұсынамын. Мен бұл ғылыми жобамды не үшін таңдады деп сұрасаңыз, өйткені көбінесе балалар, яғни мен сияқты балалар чипсы, крекер және газдалған сусындарды көп тұтынады екендігі белгілі болды. Яғни олар балалар осы чипсы, осы өнімдердің құрамына аса мән бермейді екені белгілі болды. Мен бұны қалай зерттегенімді айта кетсем, ең бірінші біз бұл өнімдерді ертіп алып, ең басты зат ол фильтр қағаз. Фильтр қағазына жағып, оны кептіреміз, сосын одан етімізге батырамыз. Одан кейін оның түстері өзгерсе өнімдеріміздің, онда олардың ішінде қауіпті бояғыштарды көп мөлшерде салынғаны белгіленіп тұр. Мен көбінесе балдар көп тұтынатын өнімдерді зерттегім келеді. Сәлеметсің бе, Айлана? Сенің алып отырған қауіпті бояғыштары туралы ғылыми жобаң өте өзекті мәселе деп ойлаймын қазіргі уақытта. Және де осындай өзің сияқты балалардың, өзің сияқты жас балалардың қауіпті бояғыштары бар өнімдерді көптеп тұтынуы сені ойландырғаны да өте маңызды мәселе. Және соны анықтаудың қағаздық хроматографиялық әдісін жақсы меңгергенің, экспресс әдісі тез анықтау жолын жақсы меңгергенің көрінеді ғылыми жобаңда. Өзекті жақсы тақырыпты алғансың. Саған сәттілік тілеймін ғылыми жобаңды алға қарай дамытуыңа.